Алматыдағы стадиондардың біріне Қазақтың ұлы жазушысы Мұхтар Әуезовтің есімі берілді. Абай атындағы ұлттық педагогикалық университеттің қарамағындағы Спартак стадионы бұдан былай қоғам қайраткерінің атымен аталады. Салтанатты ашылуы бүгін аталған спорт кешенінде басталған футбол турнирі аясында өтті. Кешенге Мұхтар Әуезовтің атын беру және жазушының атындағы футбол турнирін өткізу бекер емес. Себебі Қазақ жерінде құрылған алғашқы құрамада қаламгер де өнер көрсеткен. 1913 жылы Семей қаласында ярыш деген команда, қазақша жарыс деген сөз ғой. Оның мағынасы жарысу керек дегенде, жарыс, жеңіске жет дегенде. Сондықтан осында қазір ана турнир болып атқанына, көптеген жастар келгеніне, менің сезімімше бұл турнирдің болашағы зор. Жарыста ардагер спортшылармен қатар жастар құрамалары да бақ сынап жатыр. Турнирдің бір ерекшелігі командалардың аты жазушының шығармаларымен аталған. Ал жастар арасындағы теңбіл доп додасында Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан мен Украина елдерінен келген топ кім мықтын анықтайды. Турнирдің финалдық ойындары ертең Мұхтар Әуезов атындағы спорт кешенінде өтеді. Бізге бұл турнир өте маңызды, себебі ұлы атамыз Мұхтар Әуезов атындағы спорт кешенінде болып жатыр. Бізде менде бәрі жақсы, бүгін біз бірінші ойынымызда ірі жеңіске жеттік. Сол үшін біздің тренеріміз көп-көп рахмет.